қадайсай дайын. Есе бірде бір. Бірде нөл есебімен алға шықтық. Өте қалды сәт. Жеңсесе пұсақ қалу керек. Қақырата тепті. Арен команды кейм алып тұратын. Раздел алып. О, жігіттер қалайсыңдар? Амансыңдар. Ареннің жігіттері. Дидар, сен как играющий тренер айтшы, Елмайдың ойынын өзің көрдің ба? Елмайдың ойын, кеше жігіттермен анализ жүргізіп. Сол ойынға дайынбыз. Ешкім жарақат, ешкім ештеңе алған жоқ қой, бәрі нормально ма? Иә, Аллаға шүкір, балдан жағдайы жақсы, астрология жақсы. Тек жеңіс. Ассалаумағалейкум, достар. Елорда төрінен сіздерге жалынды сәлем. Әуесқойлар арасында Қазақстан чемпионаты Шүкен бір ватындағы жекпе-жек сарайында осындай керемет спорт кешенде бүгін қызылордалық командалар кезекті қарсыластармен ойын өткізеді. Қазір бірінші ойын, екінші тур Орион командасы Елмай деген командасына қарсы күш сынасады. Бізбен бірге болыңыздар, Asian Insight YouTube каналына жазылыңыздар, ұнаса лайк басыңыздар. Екі тәжірибелі командалардың арасындағы тартысты текетіресті тамашалаймыз деген ойдамыз. Ойын басталды, бұдан асығып, аптығудың қажеті жоқ. Міне, бірінші прессинг. Семейліктер жоғары прессинг жасауды. Соққы қайтадан пас беру керек еді ғой. Ада, өкінішке орай. Әдемі ала білді. Гол. Ал мына жерде осы Астананың бас инспекторы Данчо. Қалай, Данчо? Қалай өтіп жатыр чемпионат? Өте жоғары деңгейде. Өзің өнер көрсетіп жатқан жоқсың ба? Ертең 35. Плюс 35. Қартайып қалыпсыз ғой дейсің. Бір ойыншыдан алдап өтті, бірақ мығым қорғаушылар. Күтпеген жерден Елмай есепте алға шықты. 1-0. Жігіттерге жинау керек, ойын бар, ең басы әлі уақытта бар. Сондықтан еңсе түсірмеу керек. Есеп 1-1. Таразы басын лезде теңестіріп үлгерді. Асқат команданы құтқарып қана қоймай, жаңа шабуылды ұйымдастыруға да мүмкіндік жасап бермет, бірақ одан түк шықпады. Елмайлықтар да қателесті. Асықпау керек. Әсет дер кезінде қақпадан шықты. Есеп 1-1. Бірінші тайм өтуде. Әсеттің алдын жауып қалды. Біз таблоны түсіріп тұрғанда Орион екінші голды жіберіп алды. 2-1 шығып кетуі мүмкін. Соққы Дидар жата жастана қауіптің бетін қайтарды. Мүмкіндік болса соққы уақыттауға тырысып жатыр. Енді бұл паркетте ойнау да оңай емес. Үйреніспеген алаң. Дидар соққы. Қандай қауіпті сәт. Елмай командасының қақпашысы өз командасының голдан құтқарды. Әйтпесе 100% гол болатын жер еді осы жер. Асқатқа әдемі пас. Асқат Бакоға. Ай, естен көтпей қалды. Үшке екі. Оң қапталда. Қайтарды. Әсет өте сауатты қорғанды. Шабуыл. Соққы.
Ай, блин. Бұл шабуыл, Әсеттің атындағы шабуыл деп айтсам, қателеспей шығармын. Өзінің командасын голдан құтқарып, тауыпты шабуыл ұйымдастырып, енді соқшы. Ештеңе де болған жоқ деп есептейді төрешілер. Беканың соққысы. Бекенштайн басталды. Орион шабуылды ұйымдастырғы болар еді ғой Бека. Зу пас бергенде. Әсет соққы Игитаның стилінде орталық алаңға дейін шықты. Енді әдемі Фархат пас өтпей қалды. Бако. Бесінші фол Елімай командасында Әсетке қарсы дөрек ойнады. Таблода 1-2. Өрі өзі қайқа баратыр. 13 нөмірлі ойыншы қайта қақпаның алдына кеп қиыстепті. Қайтадан қателесті. Біздің жігіттер 6-шы фол 10 метрлік айып домын соққысы. Есеп теңестіруге тамаша мүмкіндік енді осы. Қақпашы мен Дидардың арасындағы дуэль. Заморозка жасады. Дидар! Соққы! Ақпаш, Бекзат әдемі алдай білді. Лезде өте шығатын 23 секунд. Әсет 5-ші ойыншы болып қосылды. Соққы. Әсет өзі қайтарды. Осы шабуылдан теңестірмесек уақыт. Давай, давай, Витя! Я. Елімай 2-1 есебімен жеңіске жетті. Өкінішке орай. Тең бәсекеде есе жіберіп қойдық.